еуропа одағы елдерінің сыртқы істер министрлері брюссельге жиналып жатыр саммитте талқыланатын негізгі мәселе таяу шығыс дағдарысын екі мемлекет формуласымен шешіп аймақта ұзақ мерзімдік бейбітшілік орнату осы одақтың сыртқы саясат жөніндегі комиссары Жозе баррельдің пікірінше израильмен бейбіт қатар өмір сүретін палестина мемлекетін құру процесін бастауға халықаралық деңгейде күш жігер керек алайда израиль премьер министрі бұл идеяға қарсылық білдіріп келеді